Облыс орталығында пәндік олимпиаданың қалалық кезеңі басталды. 1200-ден астам оқушы білім додасында бақ сынамақ. Оны шалпы білім беретін пәндерден басталған сайыс 5 күнге жалғасады. Олимпиада жайлы толығырақ келесі сюжетте. Бұл әдемі Телеманова, ол номер 42-ші Ақниет мектеп гимназиясында оқиды. Оқушы бірінші сыныптан бастап, есепке жүйрік болыпты. Ол арифметикалық математиканың арқасында осы пәнге деген қызығушылығы артқандығын айтады. Осы жылы екінші рет қатысып отырмын олимпиадаға. Негізі 9 сынып оқушысымын. Осы жылы кішкене басқаша өтті, яғни компьютермен жұмыс істедік. Барлығы логин пароль беріліп, содан кейін есеп берілді. Мен ойымша ол әділ өтті. Әдемі секілді биыл 1200-ден астам оралдық оқушы пәндік олимпиаданың қалалық кезеңіне жолдама алды. Жасөспірімдердің білімін тексеру сынағы бір оқушы, бір компьютер, бір камера қағидаты бойынша іске асуда. Жас өрендер елімді цифрлық онлайн платформасында жүктілген тапсырмаларды орындайды. Биыл өткен жылмен салыстырғанда пәндік олимпиаданың қалалық кезеңіне бақ сынауға келген оқушылардың саны артқан. Ең басты ережеміз бұл оқушыларды толықтай техникалық жағынан қамтамасыз етіп отырмыз. Барлық оқушыны компьютермен, жоғары жылдамдықтағы интернет скорысымен, бана жоғары жылдамдықтағы интернет желісінің қамтамасыз етіп отырмыз. Жалпы барлық ашықтық сақталып, қосымша бақылаушылар келіп, жоғары деңгейде бүгін олимпиадамыз өтті. Өткен жылы оралдық оқушылардың 77-сі облыстық кезеңге жолдама алып, 53-і жүлделі орынға ие болған. Облыстық пәндік олимпиадаға қатысқан оқушылардың 27-сі соңғысында өнер көрсетті. Нәтижесінде 12 оқушы үздіктердің қатарынан табылды. Биылғы қалалық пәндік олимпиада 3 ақпанға дейін жалғаспақ. Ғашар Хамитова, Рустем Ищанов, Армат Рахметжанов, Ақжайық арнасы.